Доп тебу үшін емес, Алматыда футбол алаңдары көбейіп жатыр деген арзан атаққа жету үшін жасалған алаң. Наурызбай ауданының тұрғындары ауладағы футбол алаңының сапасына наразы. 2 миллион теңге жұмсалған нысанның 2 айдың ішінде тозығы жетіп, торлары тесілген. Ауаста қуанған жұрт бүгінде бүлдіршіндерін мұнда жібермейді. Себебі сапасыз алаң бала өміріне қауіпті. Аршын Кемелжан жалғастырады. Бұл премьера тұрғын үй кешеніндегі алғашқы футбол алаңы. Қыркүйек айында пайдалануға берілген нысан тұрғындарының көңілінен шықпапты. Жұрттың пікірінше, мұнда төселген жасыл кілем ойылған, айналдыра қоршаған темір тор тесілген. Яғни мұнда келіп доп ойнаған балалар сүрініп құласа, бірден жарақат алуы әбден мүмкін. Премьера тұрғын үй кешенінің 2000-ға жуық тұрғыны пәтерелер кооперативінің төрағасынан футбол алаңын салып беруді сұраған. Өтініштер орындалып, өткен 42 айында нысан пайдалануға беріліпті. Сол сәтте қуанған жұрттың көңілі су сепкенде басылған бүгінде. Себебі мынау. Прежде всего, это небезопасно. Біз теледидардан, ғаламтордан, қала әкімінің бастамасымен салынған футбол алаңдарын көріп тұрамыз. Оның сапасы қалай, қандай материал қолданылады, барлығын білеміз. Алайда біздің футбол алаңы бұл талаптардың барлығына сай келмейді. Жоспардағыдан әлде қайда кіші. Пәтер иелер кооперативі төрағасының айтуынша, футбол алаңын салуға 2 миллион теңге жұмсалған. Қаржыны тұрғындардан жинапты. Төраға үшін нысан барлық талапқа сай екен. Қауіпті ештеңе де жоқ, дейді ол. Жасыл төсеменің ойылып, қоршаулы тордың тесілгеніне тұрғындардың өздері кінәлі екен. Футбол алаңының мұндай жағдайға жетуіне тұрғындардың өздері кінәлі. Балалар мұнда футбол ойнап қана қоймай, жарақтарды сындырып кетеді. Құлыптап тастадық, ол да болмады. Балалар алаңның қоршауынан секіріп кіріп доп тебуді шығарды. Ең басында барлығы талапқа сай болған. Тұрғындар жауапсыз пик төрағасын орнынан ала алмай отырмыз, дейді. Ал Серікбай Досовтың айтуынша, жұрт коммуналдық қызмет үшін 98 миллион теңге қарыз. Мемлекет алдындағы берешегін төлегісі келмеген тұрғындар төрағаны ауыстырып, қарыздарына құтылмақ, дейді. Қаржылық мәселеге Наурызбай ауданының әкімдігі араласа алмайды. Бір айтары, пик төрағасын тұрғындардың өздері ауыстыру керек. Қазақстан Республикасы қолданыстағы заңына сәйкес КСК төрағасын халықты өзі сайлайды. Сондықтан жеке адамды, жеке тұлғаны өздері сайлауға әлі де мүмкіншіліктері бар. Ол үшін жаңағыдай жиналыс өткізіп, тұрғындардың бәрі бір ауыздан шешім жасалған жағдайда КСК төрағасын ауыстыра алады. Тұрғындардан жиналған 2 миллион теңгеге салынып, сапасы көңілден шықпаған футбол алаңы уақытша екен. Яғни бұл жерге жоспар бойынша көлік тұрағы салынады. Алаң алдағы көктемде қайта бұзылмақ. Аршын Кемелжан, Қанат Кигізбаев, Алматы телеарнасы.